Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі екі қала біздің заманымызға дейінгі Қытайдың жазба деректерінде кездеседі. Жалпы Қазақстан бойынша бабалдастар өте көп деп табылған болатын. Соның ең көбі десек те болады, біздің осы Жамбыл облысынан табылған болатын. Қараз қаласы болатын, өртенсе де, қираса да, құлдыраса да, қайтадан феникс құсы сияқты сол өзінің гүлінің үстінен отыра берген.